Исәнмісіз, сіз татарлар тапшыруын қарайсыз. Студияда мен Эльвира Хыснетдинова ішлейм. Бүгін біздің программыда. Традицион негізлеріні нешік соқларға? Барысы да яшлерінің келешегі хақында бұршылы. Ол һәр татар ғайләсінің қадірлі қунағы. 2 яштан болсын балаларын, 5 яшта, 6 яшта уже Аллахтарында уже сөйләшу керек алар белән. Сура йылғасы буйында үскән татар шибәре. Кызларыбыз бик шибәр, булган, кулга осталар. Кашканарда татар тормышы. Мы пытались начать обучение татарскому языку, нашли преподавателя. Оның кулынан баяны төшми. Без азатны күз карас кебек саклыйбыз. Үзе дә бик талантлы егет. Күрәшчеләр сәхифәсендә Раббани Нургалиев. Потны әйбәт күрәшчеләр алатыгы зур өлгәстә инде. Ә менә яшьләр кереп баралар дигән, миңа сыра соперниклар килеп тора дигәндә. Иң беренче юлыбыз Томски шәһәренә булыр. Монда ислам яшьләренә багышланган проект үз эшен дәвам итә. Аның авторлары президент гранты буенча ай сайын ислам дөньясының алдынгы экспертлары, лидерлары белән ачык дискуссия мәйданчыклары үткәрәләр. Бүген яшьләрнең төп мәгълүмат һәм коммуникация каналы бөтен дөнья интернет челтәре. Әмма бер кемгә дә сер түгел. Биредә дөреслеккә туры килмәгән мәгълүматлар да шактый. Ислам турында яшьләргә шин мәгълүматны ни рәвешле бирергә, традицион нигезләрне ничек сакларга? Дискуссия клубы утырышында фикер алышуда безнең хәбәрчеләр дә катнашты. Ислам дигене түгел, көчле цивилизация коды да булып тора, дейлді әлігі шырашуды. Мәғлүмәти технологиялардың гел уңа яғыңына көрмей қотыншышылар. Интернатта яшын тезлігінде торала тұрған хәбәрлер арасынан, егіт қызлар дүріс екі елған мәғлүмәт болуын айыра білмейлер. Яшлар шахарында ислам проблемалар бойынша фикер олыша тұрған дискуссия клубы барлыққа келу де шуның білен оңлатыла. Барысы да яшлардың келешегі хақында бұршыла. Мына біздің яшлары біз нендей болыр екен. Алар біздің милли, дини, мына шул өзіншәлігі бізні, тілі бізні сақлай алырлар мекен, тарихы бізні сақлай алырлар мекен, аларда милләтпәрвәрлік қалыр мекен. Мына шул ғымыр-ғымыргә біздің милләтібізді болған ұлыларға хұрмәт ету, өзіңнің халқыңның ғырф ғадәтләрін тану, білу, аларны бағаларыңа тапшырып қалдыра алу, бұл қиметлеріні біз сақлай алырбыз мекен деген бір шу бар. Дискуссия клубын ұйыштырушылар түрлі милет кішілері, негізінде тарихшылар, цифралы мәғлүмәт үлкесінде танылған білгішілер. Традиционный ислам – это не религия войны, это религия мира, добра, надежды. Утырыш вақытында күн өзек мәселе татар тілін сақлап қалу проблемасы да көтерілді. Молодежь забыла свой язык татар. Если на родном языке не разговаривают дома родители, Ғарифулла Абжалимов Қызыл Қош ауылында хәзірет. Бұл конференцияға өзі білен еш дин қардашларын да алып келген. Олар менім ең яхшы ярдәмшілерім де хәзірет. Қызыл Қош яшьләре зиратларыны ауылына тәртіпте тұтырға болуша. Мұнда күбәйбір, күбәйбір сейілер, тұрмыш тұрсында да сейілер, ислам дейінін мені нығытып, біз яштарымен сейләшеміз, мейтті менде, яштар көбісі, орысы сейләшелер, татар тілін ұнытайлар. Қайсы мен смешанный браки бар. Алар көбісі енді орысша сөйлесейлер. Біздің енді мен бәлекейлерім бар, бәлекейлерім тұршым. Аларына татарса аңдай бастадылар, 6 яштылар менікі. Всего запланировано 8 мероприятий, прошли, это второе мероприятие уже проходит. Да, то есть мы думаем, что пройдет еще 6 мероприятий, мы хотим, что эти 6 мероприятий пройдут так же интересно, как и сегодняшние. 2021 елының май айында Томста бүтін дүния яшьләр форумы узарға тиеш. Татар егет қызлары үзләре турында лайықлы дәрежеде білдіре алыр ма? Мондай ұшырашуларда шоған негіз солына да инде. Нәтижелер бик әйбәт, Аллаға шүкір. Мен бик риза. Бұл нәтижелер, что бұл халыққа ішләсін. Томск мұсылманлары ішләсін. Сибирь өлкәсіндегі мұсылманлар ішләсін деген ниетте біз. Алла қоса башлап шығарсақ, башын башлауы ауыр. Но Аллаға шүкір башы башланды. Томскидан Елена Сафиуллина, татарлар. Элек-электен Қазақстан Республикасында татарлар ғилем һәм ислам динін таратқан. Шуңа күрә илнең һәр төбәгендә диярлек татар мәхәлләсе һәм мәшитләр бар.
Бүгінгі геройыбыз Шыңғыс Исмағилев никахлар, исім қушу еласы, һәм тағын башқа бей хисап мәжлисләр хақында жеткерер. Ол Қазақстанда һәр татар ғайләсінің қадірлі қунағы. Тулырақ Таңсулы Насырова. Нұр Сұлтанның аула құрамында орнашқан әлігі олақ ерті 2011 елді ашыла. Шахаршылар оны өз оқшаларына түзейлер. Хам ол Шейх Кунта Қожы ісімін ола. Мешетке барлық тирайықта ғымыр етуші мілетішләрі бізді ері. Шыңғыс Исмағилев шыларының бірсі. Біздің ұрамда, еші мен еш вақытта бір бабай, татар бабай болды. Ол мола кібі кері дейінді. Бұл мені бірінші китап берді. Бір бәлекәйгені китап. Вот бұл китаптан менің дині башлады енді. Шунан соң ол дин білен тиренірек тоныша, жұмға намазларына ері башлай. Шулай 27 ел өтіп тәкеті. Хазір есе ол өзі яш буынны дин білен тоныштыра. Шыңғыс Ғазеддин ұлынан балалары да өрнек ола. На намазе уже 8 лет. Намаз у меня обучил отец. Вот. Ислам во мне в первую очередь воспитывает честность, доброту. Ходим с братьями, с отцом в мечеть. На жума намаз проводим. Ну, ислам мне в первую очередь дает уверенность правильно жить по законам и уверенность в завтрашнем дне. Шыңғыс әфенді оныкларын да ислам дині білен таныштырға тырша. Балалар, біз бүгін сіздің білен міне біздің пейгамбәріміз Юсуф тарихыны китапларын оқыбызынды. Никахлар, исім құшыйласы, озан әйту, сұңғы юлға ұзату, Құрән Йосин ашлары, ғымымен барлық бізнің милли юлыларыны өткәрірге Шыңғыс Ғазеддин ұлын шақыралар. Шулай оқыл мінейінді 3-ші ел студентта, Молла Россия Ислам институтында, теология факультетында шеттен тұрып білім ола. 2 яштан болсын балыларын, 5 яшта, 6 яшта, уже Аллахтарында уже сөйләшу керек алар білен. Китапларын оқы керек, ақиятларын оқы керек оларға. Қазір алыға шүкір, китаплар көп. Таңсулу Насырова, татарлар, Нұрсултан шәһәре, Қазақстан. Сіз татарлар тапшыруын қарайсыз. Программамызның екінші үлішінде. Құсларымыз бік. Шибер, унған, қолға ұсталар. Мы пытались начать обучение татарскому языку, нашли преподавателя. Біз азатны көз қарас кебек сақлайбыз. Өзізді бек талантлы егет. Опытный, ребят, күрешшілер алатығы зор үлесті енді. Әміне яшар кіріп бар алатығы, мен асарал соперник бар келіп тұра дегенде. Береде ел сайын ике матурлық һәм уңғанлық конкурсы ұза. Оның біріншісі гүзел мүсілман қызы болса, икіншісі тотар қызы. Сөзі біз Пенза үлкәсінде өткен сылу туташлар конкурсы хақында бара. Бұйыл дауыл дестелер шәшіберкейіні өз мейданшықларына жиған. Сура елғасы бойында өскен зифа тотар қызларының шеберлігін, тырышлығын һәм өзішен сәңғәттегі ұсталығын Рамис Сафин көріп қайтты. Пензада узуши гузель мусульман кызы бейгесі башлыша дини бізге ислам дини юлаларына, ғұрыф-ғадетлеріне негізленіп ұйыштырылса, татар кызы конкурсы исе тулысы білен дүнияуи тұрмышыбызға, тілібізге, тарихыбызға һәм мәдениетібізге бағышлап ұзырла. Бұл конкурс керек татарларының обычайларын көрсетерге, татарларын көтерерге, ненді біздің татар халығы оңышлы, матур, ненді татар қатынлары ұланларыны, ұқыталарыны, чықыланларыны воспитывает етелер, тәрбие етелер. Сонды конкурслар керек, чтобы кешілер көрсен, и яш қызлар бізге келсенлер. Шулай айтып аңлағансыздар енді біз татар қызы бәйгесінде. Районларда ұзған сайлап алу турларында дистелеген қыз қатнышқан болса, бүгін финалға не бары 7-сегіне келіп жеткен. Сайлы районларда, район общесталары біз ғарбаға, нан жібәлер бізге, жібәлер карточкаларын, видео записларын, ұндан біз үзілерін яша біз, и үзіміз әжиябы жүри, баға біз енді қайсы қыздар мүмкін чығарға финалға.
Әлбәтті мәртәбәлі жүріға бүгін Пензаның ең оңған, ең шибәр һәм ең болдықлы қызын сайлап алу жеңіл болмайшақ. Көрініп тұра берге тәбәкінің ең жетіс, ең шая, қысқасы ең нәрі келген. Мен бітті яратам аш пішіреге, жырларға яратамын. И участвует дитем разные конкурсларда, спортта участвует дитем. Кечкенеден мен яратамын пішіреге, перемечлеріні, чечек атламаны, чак-чакларыны. Быйыл жиленче тапкыр уздырылышы конкурста ел сайын нинди дә булса бәйге стәлі бара. Әмма ләкин 6 ел дәвамында бер генә тапкырда үзгәрми торган бер номинация да бар. Ул да булса татар халык ашлары. Менә шушы ашлар бүгенге конкурсантлар инде монда да алып килгәннәр. Бөтенсе дә монда бәлешләр кыштылы чәкчәкләр. Әмма ләкин менә бу Альбина Медведева әзерләгән ризык Ульяновск өлкәсендә урамада бирелсә, бу якларда аны катлама диләр. Безнең якларда бик яраталар катламаны. Һәм мин әнием белән шуны пешердем. Бер кеше утла камыр белән тота, икенче кеше бара таба өстендә ике кыздыра барабыз. Пенза төбәгенең танылган татар кызы 2020 исеменә лаек булу өчен тырышучы 7 кыз үз көчләрен 7 номинациядә сынап карады. СССР оешу турында декларация кайсы елда тарафыннан имзаланган? Мин уйлыйм, 27 майда 1920 елда. Кызларыбыз бик шибер, уңган, кулга осталар, сез күрдегез инде пешергән әйберләре бар. Но әзрәк безнең проблемаларыбыз да бар. Кайбер кызларыбыз бик татар телен бытовой уровеньда гына беләләр. Шуннан да конкурс барышында байта кызларның татар телен камил белмәүләре үзен нык сиздерде. Тел мәсьәләсе бик оксый. Шуңа күрә күбрәк игътибарны телгә, шулай ук интеллектуаль бәйгегә күбрәк игътибар бирүләрен үтенер идем. Бөтендөнья татар конгрессының халыкара татар кызы конкурсы нигезләмәсе буенча мондый бәйгеләрдә бары тик кияүдә булмаган татар кызлары туташлар гына катнаша ала дип язылса да, төбәкләрдә 1-2 балалы аналарның катнашуы да булгалый. Әлбәттә, без кияүдә булганнарны кабул итмибез. Ул безнең положение буенча билгеле инде, ләкин региональ төбәк ара татар кызы бәйгесе инде гомумән андагы оештыручыларга карамагында. Без моңа кагылмыйбыз, без әйтәбез инде әлбәттә, кияүдә булганнар ярамый дип, ләкин ансы инде тулысынча регион үзе эш итә. 4 сәгатькә якын барган бәйгегә йомгак ясарга утыргач та жюри әгъзаләренә кайсы кызның нинди номинациядә уңышлы чыгыш ясавын ачыклау җиңел булмады бугай. Шулай да бәйге бәйге инде, аның баш җиңүчесе дә бер генә булырга тиеш. Татар кызы 2020 Пенза бәйгесендә җиңү яулап, Мисс Татар кызы исеменә һәм кыйммәтле таҗга лаек дип табылган Альбина киләсе елда Пенза татарларын халыкара конкурста тәкъдим итәчәк. Пенза өлкәсеннән Рамис Афим, татарлар. Узган гасырның 60-нчы елларында завод-фабрикалар төзү өчен совет дәүләте тырыш һәм булдыклы кешеләргә мохтаҗлык кичергән була. Ул вакытларда Свердлов өлкәсендә зур сәнәгать предприятиеләре, шәһәрләр калкып чыкты. Шуларның берсе Кашканар Татарстан һәм Башкортстаннан килгән йөзләгән гаилә гомер иткән җир. Бүген калада инде татарлар саны кимесә дә, милләттәшләребез үзара аралашып, очрашулар, бәйрәмнәр оештырып яши. Күптән түгел Кашканар төбәкне өйрәнү музеенда беренче тапкыр татар милли күргәзмәсе ачылды. Кашканар шәһәре Екатеринбургтан төньякка таба 300 км ераклыкта урнашкан Урал тауларының иң биек нуктасы да шулай атала икән. Кашканарның төрек телендә тәрҗемәсе пляж дия дигәне, ә татар телендә ул кашканнар, ягъни качып киткәннәр дигәнне аңлата. 1957 елда биредә тимер рудасының бай ятмалары табыла, шуннан соң зур завод төзелә башлый. Ул гына да түгел, комсомол кашканнар тимер юлдан еракта, кара урман, сазлыклар арасында, кыскасы тайгада заманча шәһәр тиләр. 1959-75 елларда мондагы халык саны 9 тапкырга арта. Бүген Кашканарда 40 мең чамасы халык гомер итә. Численность татаро-башкирского населения в Кашканаре где-то порядка 2,6-3%. Вот. Казалось бы, небольшой процент, да, но их видно, их слышно. Вот. У них есть национально-культурное образование, они участвуют в разных праздниках. 2018 елда шәһәр архивы җирле татарларга багышланган Кашканарские вести әдәби альманахын чыгарды. Анда Бөек Ватан сугышында катнашкан татарлар шәһәрнең беренче төзүчеләре турында материаллар тупланган. Дуслык татар башкорт мәдәнияте үзәге активистлары җыентык битләрендә милли рецептлар һәм костюмнар тәкъдим итте, татар тарихы һәм дине турында сөйләделәр. Альманахтагы зур мәкалә Донис Бәдретдиновка багышланган. Башкортстанның Тәтешле районында татар авылында туып үскән Донис Бәдретдинов
Кошканар татарлары арасында зур обруй казанган. Данис Зиядреддин улының тұрмыш йолы қазанышлары турында бүгін Кошканар туған япны үйрену музейінде татар милли күргәзмәсінің айырым бөлігі сөйлей. Әлі стәуіне Данис Бадреддинов 74 яшендә 5 шиғри жиынтық авторы да. Хәмін амында Кошканар жерінә килгәш, мені шиғыр язырға, өземні шағыр итіп хис итәргә бірінші кеңәші етәруші болды Совшиш мәгәзитәсе, аны жетәкләүші Сафиуллина Фабия. Мүмкіншіліктен файдаланып, мен аңа өзімнің зор рахметімді білдіресім келе, ол мәқалелеріні, шиғырларыны яза-яза, аңнадым, что менің китап бастырыға да сәләтім бар, шиғырларымны халық оқи башлады деп. Кошканар шәһәре музейында татар күргәзмәсен ашу тантанасында пандемия белән бәйле шикләүләр арқасында халык аз иде. Экспонатларның күбесен шәһәр халкы җыйган. Иң борынгы экспонатларга килгәндә 19-нчы гасырга караган Коръән һәм 20-нчы гасыр башына караган Свердлов өлкәсенең Түбән Серга районы Шәкүр авылыннан хатын-кыз күлмәге. Ашу тантанасы Кошканар татар үзәге үзешчән артистларының концерты белән бизәлде. Кунаклар исә бик канагат калды. Кошканардағы татар башқырт үзәге 1993 елының мартында ұйыша. Олар Урал Сандуғашы һәм Шумабас өлкә фестивальләре һәм конкурсларында даими қатнашушылар һәм жиңүшләрді. 2020 елда ғына коронавирус арқасында хәтта ел сайын уздырыла торған сабан туйны туқтатырға туры келген. Татарстан Республикасының Екатеринбургтағы даими вәкиллегендә олар татарша диктант язуда да ел сайын қатнаша. Белгілі уңышлар, қазанышлар белән бергә аларны борчыған тел мәсьәләсе дә килеп баса. Яшьләр туған шәһәрләреннән китә. Мы пытались начать обучение татарскому языку, нашли преподавателя, она даже согласна была приезжать из другого города, но получилось так, что она пока уехала, переехала в Екатеринбург. Урал шәһәре, Кошканарда татарлар саны байтак, һәм алар халық биюләрен, җырларын, гомумән, ғұрыф-ғәдәтләрен онытмай, үзен югалтмай. Ләйсәнә Садретдинова, Әлфия Габдушева, татарлар, Свердлов өлкәсе. Дәвам итәбез. Көйләр яза, баянда уйный, татар телендә иркен аралаша. Сөз ижау егете Азат Шәрипов турында. Яш булса да үтә дә сәләтле, милли моңга һәм сәнгатькә үлеп гашыйк ул. Алабуга мәдәният һәм сәнгат көллиятен тәмамлаган. Алган һөнәренә дә әле дә тугры. Кулыннан баяны төшми. Бүген Азат ижауда узучы һәр милли чарада көтеп алынган кунак. Күпсанлы конкурслар, фестивальләр лауреаты. Киләчәктә һөнәри тәҗрибәмне тагын да арттырырга тырышачакмын, ди ул. Азат һәм аның гаиләсе турында киләсе сюжетта тулырак сөйләрбез. Удмуртиядә һәр вакыт күп санлы милли чаралар уза. Декабрь аенда Ижау моңнары фестиваль конкурсына нәтиҗәләр ясалды. Сәхнәдә чыгыш ясаучыларның барысы да чын сәләтияләре. Араларында яшь талантлар да бар. Азат Шарипов Алабуга мәдәният һәм сәнгат көллиятен тәмамлаган. Бүген Ижауда татар телендә барган бер генә чара да аннан башка узмый. Гармунчылар, баянчылар бүген безнең бармак белән генә санарлык. Күбрәк инде алар өлкән буын. Инде алар артыннан гармун баянда уйнарга килүче юк дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә инде без Азатны күз карасы кебек саклыйбыз. Үзе дә бик талантлы егет. Азат милли моңга кешкенәдән гашык. Ижауда музыка мәктәбен тәмамлый. Төп һөнәре мәдәният белән бәйле булмаса да, кулыннан баяны бер кайчан да төшмий аның. Барыбер күңел торта, уйнарга, катнашырга. Монда Ижауда булган, мәсәлән, бер конкурслар булса, бер выступлениелар булса, калдырырга тырышмыйм. Тагын бер шөгыле җырлар язу. Беренче җырын студент чагында әти-әнисенә багышлап язган. Хәзер һәр иҗат җимешен тормыш иптәше Лилиягә багышлый. Шәриповлар күп яшьләргә үрнәк булырдай. Чын милли гаилә. Бу әби-бабай, әти-әни биргән тәрбия ди язат. Безнең бабай били тәрбия, самое главное татарча сөйләшергә дип. Вот татарчаны онытмагыз, татар телен дип. Азатның иң зур теләге киләчәктә дә Удмуртиядәге татарлар тормышында актив катнашу, милли мәдәният үсешенә, аны саклауга үзенең өлешен кертү. Ижаудан Нәзир Нығманов, Илгира Вахитова, татарлар. Нурғали фамилиясы күрәш дөньясында шақты яңғырашлы. Бу фамилияны республикабыздағы иң көчлілерден саналған пәхлеваннар йөртә.
Бірсі аның Раил Нұрғалиев болса, икіншісі нәсілләрі білен күрәшші Решат Руслан һәм Раббани Нұрғалиевлар. Руслан Нұрғалиев турында узған сахифәләрі бізді сөйләген едік. Бүгін біз аның үнікәші Раббани білен танышырбыз. Күрәшшілер сахифәсін қарайық. Оңа исімні де 90-ші иллардың донлықлы күрәшісі Татарстанның от қазанған спорт ұстасы Раббани Ғайфуллин құрметіне бағыштап құшалар. Раббани Нұрғалиев. Исім язмышны язады бәйтулері юққа түгіл. Раббани Ришатулы Нұрғалиев 2000-ші елінің 23-ші ғинуарында Ақтаныш районы Яңа Әлім ауылында туған. Қазан архитектура һәм түзіліш университетінде 3-ші курста білім ала. 60 килограмм ауырлықта күреше. Ешлер арасында 2 тапқыр Татарстан һәм Россия чемпионы. Зурлар арасында 1-шер тапқыр Татарстан, дүния чемпионы. 2 мәртебе Россия чемпионы. 1 тапқыр Муса Жәлил есімендегі турнир жеңушісі. Татарстан ауыл хужалығы министрлігі турнирінің 2 тапқыр чемпионы. Россияның спорт стасы. Женгілілер сізгіне женгілілер болмайын, ол теге келі женгіп кіне тұрсаң ұжы теге мәзәге біте деп етейм сізді мақсаттарда болмайын. Женгілілер көп болды енді ол. Біна мен 2018 елінді первенство Тарстанын отырдым. Әзірләндім, вислар қудым, шықты күрішірге. Күріші өз ұлы ата, мен атам, шылай тоғызға жетеп барып жетті біздің шап. Соңғы кесәту болдым, сайын тоғызға жетеп аш. Үшінші екі актив дестуе білен, мен кесәту әкті де, мен женгілдім енді. Әлі ұтасы жиңесі бәйгілерің алда, мақсатым отқазанған спорт ұстасы деген есім алу дейі Раббани. Үрнек бар, Татарстанның отқазанған спорт ұстасы, дүния чемпионы, обысы Руслан олған үрлеріне яулысы келі аның. Ғымымен обысы Рүстемді спорт ұстасы, әтілері Ришат Нұрғалиев күреш бойынша Татарстанның отқазанған тренері. Мен туыға ұжы бүтін сәтілер. Абылар күрішілер дейін. Мен тұңыштан ұжы мәндәр тұтып күрәші бірейдің. Алайты кенші ерсен кіріп кеткен сұрауы ойын ұжы. Аларын көріп, фотоларын, видеоларын көріп, ұжы шыл мәндәр білен. Басилда күрәші ұшаны тұңыштан есенде олай. Оқтаныш районында күрешке иқтибар зұр болды. Елына ешлер орасында 5-6 ярыш ұзайды. Әр бірсіне менім ауырлықта 15-20 егіт келе. Шылай етіп күшкінеден күндәшлер білен ішлерге үйрені мүмкінлігі зұр болды дей сәхифе герой біз. Ауырлығы 60 килограмм болу бүгін де өзін гіл контролді тұтуны тәләп ете. Вес 60 килограмм болды. Яңадан яңа соперник бар кетіріп шығарып тұрайынды келді. Ойламаған жерден, ешлер ұса бар, менде весқа зұр весқа кетмейлі бейтін. Әршілті келіп шыққанлары еш вестан кетейін бүтін үсі де. Әтігі опытны, әбәт күрішілер алады зұр веста енді. Әміне ешлер кіріп баралар, мен асырал соперник бар келіп тұра деген дейін. Тренировкалар отнасына 5 күн дүшәмбі, шершәмбі, жұмға күннәрінді Марат Ахмәдеевті, сешәмбі, хәмпәнжешәмбі Жәудәт Хүсәйіновті шығылләне. Икісі де Татарстанның отқазанған тренерлары. Бір тренер бір минусларына көрі дегенде, екінші тренер екінші минусларға үшіләті. Өзімен жайларақ деге, өзімен минусларына бітірге дегенде. Олар қар бірсі өзінің мүнейінесін айтайын. Тәржі тұңлайсын аларына, оңлайсын, мәрсәтілігенлерін. Бірсі бір әйбірге үстіндік бірі, екіншісі жетмеген әйбірге, екінші әйбірге үстіндік бірі дегенде тренировкаларды. Олына барып бір мәуір күш берейін. Бүләкләріне келгенде медальләрі соны 100-ге яқын, тәкәләрі 22. Ләкін менім үшін ең мұхимы мейданда шығып матур күрәш көрсәту дейі Раббани. Күшіні ең бірінші Аллахтан сұрай, дұғаларын ұқай. Өзі де сәләтлі. Күрәш тұрмыш, күрәш сәләмәтлік, күрәш яқлаушы, күрәш ұғырурлық. Раббани шулай дейді. Күрәшігіз. Біз татарлар, тіліміз татар тілі, мүстәқил һәм камил тіл ол. Қайым Насыры язып қалдырған әлігі сөзлеріні. Ана тілібізні қадірләп яши хүрмәтлі тамашашылар. Исән имен болығыз.